приехала с Тараза, я костылем, я сплю. Вот ночуем здесь пятые сутки, сегодня, завтра мы будем здесь, у нас выхода нет, нет выхода. Өздеріңіз көріп отырған бұл адамдар сот шешімі әділ болмады деп Қазақстанның әр өңірінен жиналғандар. Олар 5-ші күн болды осы жоғарғы соттың алдында далада түнеп жүр. Талаптары біреу жоғарғы соттың төрағасы Жақып Асановтың қабылдауын сұрайды. Араларында 5-6 жылдан бері төрағаның қабылдауын күтіп жүргендер де бар. Я прошу мне организовать как личный прием. Мен жеке қабылдап ақтауды талап етем. Мен офицермін, қатарға оралуым керек. На 17 жылдан бері бір бәлеге тап болдым мен. Мына істеген жұмысымның ақшасын аламай жүрмін. Осы істеген жерімнен госзакуппен ұтып алғанмын. Қаржы министрлігінен 196 миллионға Қазақ ұлттық дипломға ғылыми зерттеу орталығынан балалар бөлімі күрделі жөндеу жұмысын 80% жұмыс орындалып болған тұғын. Қанкенам 80 миллион ақшамды ала алмай отырмын. Мынау өзім тұрып жатқан үйімді залоға қойып сол жерде депозитке ақшамды қойғанмын. 18 году моя жизнь круто изменилась. 2018 жылы өмірім күрт өзгерді. Жемісті қызметкер ғылым кандидатынан 1 сағатта зәкке айналдым. Кінәсіздігімді сотта дәлелдей алмадым. Біздің сот жүйесінің барлық тауқыметін тарттым. Ешбір дәлелімді қабылдамады. 8 жылға бас бостандығымнан айырылдым. Меня осудили к 8 годам лишения свободы. Жиналғандардың тағдыры әртүрлі. Бәрі де кезінде түрлі іске байланысты сотта балдырғын аттаған. Кейбірі өз істі болған, кейбірі туыстарына байланысты сотқа жүгінген. Бірақ бәрін біріктіретін талап әділетсіздік. Я работать хочу. Нормально жить в нашей стране хочу. Хлеб выращиваю, хлеб выращиваю. Бұл қарағандылық кәсіпкер Оксана Ротер. Ол кәсібіне рейдерлік шабуыл жасалып жатқанын айтады. Ал 5 жыл бұрын студент баласынан айырылған Павлодар тұрғыны кінәлі жазаланбады дейді. Біз неге осылай біз қарасақ былай бишара сақылы жүрміз де? Біз олардың ақша сұрап жатқан жоқпыз. Мен мысалы өзімді пікірімді айтсам да, өз ойымды айтсам да. Машина сұрап жатқан жоқпын. Мен тек қана мына жан ана кісіні жазаға тартуға жүрмін. Жазаға тартуға. Біз мында қаламыз. Тұрға есейіп қандай жеңісшілер болды? Жоқ. Он не заболел, у него все нормально. Нет, у него все нормально. Он такой на рабочем месте. Но на сегодня председатель Верховного суда принимать не будет, сказал. В настоящее время. Жоғары соттың өкілі 2 күн бұрын осылай деген, бірақ сот шешімдерін қайта қарау талап еткен наразыларды Жақып Асанов бүгінде қабылдамады. Біз осында 5 күн, керек болса тағы да 5 күн боламыз. Бізді қабылдамайынша біз кетпейміз. Қазақстанда сот шешіміне наразы азаматтар Нұр-Сұлтанға жиі келеді. Былтыр олар Астанада бірнеше ай жүрген. Жоғары сот пен билік партиясы ғимаратына да түнеген. Кейбірінің талабы орындалып, сот шешімдері қайта қаралған. Сәния Тойкен, Кенжетай Ақсейітов, Азат Ньюс.